Сәлем, достар! Біздің каналға қош келдіңіздер. Бүгін біз Түркістан поездка түсіреміз. Түркістан поездка. А, Иә, достар, бүгін біз Түркістанға барамыз, иә. Үйде видео түсіріп үлгермедік. Асығып шыққаннан кейін қазір уже таксиде видео түсіріп жатырмыз. Мына жерде Айлина помадасын өзі жағып алған. Соска болып тұр ғой помадасы, иә. Али, Алике. Түркістанға барғанда көрсетеміз. Иә, достар, Түркістанға барып қыдырамыз. Туған күн болады. Мына жерде біз. Аяти уже біз ұйықтап қалды. Иә, ұйықтап қалды. Қазір кіммен жолығамыз? Мына апа келеді, иә, Әлі апа келеді. Барлығымыз бірге жолға шығамыз. Әлі. Иә. Иә, бәріміз жолға шығамыз, иә. Достар, бізге ақ жол тілеп қойыңыздар. Иә. Иә, көп адам болып шығамыз жолға, иә. Ау. Кафе ма? Кафеге де барамыз, қыдыратын жерге де барамыз, иә. Еще туған күн тойлаймыз 9-ында. 19-ына, иә, ертең туған күн тойлаймыз. Донағым. Аяу, Аяу әпшенің баласының туған күнін тойлаймыз. О, бізге толады ба? Болмай, бірге толады. Бірге? Иә. Ал, достар, біздің каналға тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Айсұлтан ғой, Айсұлтан. Айсұлтан бірге толады ертең. Айсұлтан деген білмейсің ба, не? Енді осы. Иә. Достар, біз келдік Түркістанға. Жолда видео түсіре алмадық. Давай, біз кірейін жатырмыз, мама. Мына жерде өзінің шашуын шашады. Ал, кіріңдер. Ал, қол сақты осылар. Шашу. Келіңдер, бәрің келіңдер. Келіңдер, шаршама, келіңдер. Ал, кел. Мұхаммед. О, шашу болып отыр. Али, кірсе, аяғын шеш терсей. Ал, ал, ал. Ал, шашудан алыңдар. Алыңдар, бәрің келіңдер. Анау желінбей қалды. Қалайсыз, апа? Міне, жақсы, қалайсыздар? Жақсы, қалайсыздар? Ал, кел, кіріңдер. Анау қарып қалыңдар. Жаңа жылдарыңызбенен, жаңа жастарыңызбенен, қоныстарыңыз құтты болсын. Бірге болсын, бәрі бірге болсын. Бәрі бірге болсын. Барлықтарыңыз. Достар, Достар! иә, біз жоқ, ойнайтын жерге емес. Ойнайтын жерге емес, достар, біз жастар саябағына баратын. Біздің командамызда Мути бар, иә? Мути біздің видеоны. Жоқ, кафеге бармаймыз, жастар саябағына барамыз. Мути, сен біздің видеомызды, каналымызды үзбей көресің, иә? Біздің видеоны, иә? Мути жаңа Аяулымның үлкен баласы. Иә, жастар саябағына барамыз. Мама барады, мама. Өз видеосын көріп отыр маманың. Мен де видео түсіріп жатырмын. Иә, мына жақта кішігірім парктар. Жастар саябағына барып, қазір души қыдыратын боламыз. Ол жақта, достар, не, енді мынандай айтып жеткізе алмаймын, бірақ күшті жер. Гүл, көбелек ұшып жүреді. Ботанический сад қой, походу, иә? Достар, біз мынандай ботанический садқа келдік, иә? Жастар саябағына келдік. Ой, эмоцияларын ай. Мама бар бізден. Так, аяулымдар уже іште. Осындай да 11 гектар, походу, мама. Жаңа инстаграмнан көрдім да. Әйтеуір кең. Әдемі ма дейді. Оле. Не деген? Әкесі, маған сен анауыңды түсіресің. Жоқ, қой берші. Коляска болғанда, иә? Вау! Іші жып жылы бұның, иә? Мә, достар, мә, іші енді зор. Бұның ішінде қысы жазы гүлдеп тұратын талдар, өсімдік, бірдеңелер. Я, ішінде сана ауа жоқ екен ба? Еще мынандай бар ішінде. Жап жасыл болып тұрады. Мына қараңыздар. Мам. Мына қараңыздар. Достар, қараңыздар, ана жерде балықтар жүр. Неше түрлі балықтар. Ау. Иә, ана жерде балыққа тамақ тастауға болмайды, и суға түсуге болмайды деп жазылған. Иә, Беке? Де тастап әкел. Иә, дәу тастар, и балықтар жүр, иә. Иә. Көп балық бар ішінде. О, неге? Еще мына жастар саябағының ішінде мынандай павлин бар екен. Оның үшін қолын созбаймын. Шығып қалады ғой, қолдарын созбаңдар. Ау, ау. Ау. Иә, павлинге тамақ тастауға болмайды. Иә. Камера қарап тұр, тамақ тастауға болмайды, қол созуға болмайды. Мына жерде ақ павлин. Иә, қарасыңдаршы, қарасыңдаршы. Ана келе жатыр, бері келе жатыр. Келіңдер, келіңдер. Кел, Мути, кел. Мұхаммеджер келе ғой. Ей, жаным сол, бөлелер ғой, бөлелер. Ертең, иә, Мути, өздерің де ертең ютубтан көресіңдер. Иә, иә деп қояды ғой жаным. Алидің курткасын шешші. Неде павлиндер қанша? Жетеу, алтау, жетеу, сегіз павлин бар екен. Аянат оянды. Аяти. Әбекеге қызық болып жатыр. Шашы шапка кигеннен тұрып кетті ғой. Мыналар жаңа құйрықтарын қашан ашады екен, иә? Құйрықтарын ашса әдемі көрінеді ғой. Келе жатыр. Қасымызда өтіп бара жатыр. Бүйтіп құйрығын ашады, иә? Не күшті болады. Иә. Анау неғып тұр? Көзі аппақ. Көзін жұмып тұр ау деймін ол. Аппақ. Жалғыз өзі кісі болып тұр ғой. О, А, ұйықтап жатыр ма? Достар, мына бізді құйрығын ашайын деп жатыр ма или құйрығын арасын тазалап жатыр ма? Осының құйрығын ашқан бәрімізге қызық болып тұр. Я бит. Құйрығын арасын тазалап жатыр ау деймін сол, походу. Ой, бері тұрыңдар. Қорқып кеттім ой. Қорқып кеттің ба? Бері тұрса енді сол үшін. Ана бір неде та тынымсыз екен, иә, мыналар. Ары бері. Аппақ вообще әдемі екен. Басында андай бар. Мана жерде аппағы бар екен ғой. Не деген мынау? Тап-таза, иә, мәссаған. Прям аппақ, бір кірі жоқ қой мынаның. Басындағысы. Қанатын жайған әдемі болып тұр. Жайды ма? Жинап алды жаңа салды. Жақан сендер. Жаңа қанатын жайды дейді, бірақ көрмей қалдық қой, достар, өкінішке орай қанатын жайғанын. Біз келді деп бір қанатын жайып берсе дұрыс болар еді, иә? Иә, қанатын жайса дұрыс болар еді. Күтеміз ба қанатын жайғанын? Дауысы жаман қойшы. Дауысы жаман ба? Дауысы қорқынышты. Біз жақта Аятимен төртке түсейін деп жатырмыз. Ол Азат. Мынау не, Әбеке, мынау не? Мынау түсініксіз бірдеңе болып тұр, короче, тікенек, тікенек. Іші деген енді кең. Мына цветтер примерно жарық болып тұрған аналарға, иә? Адам деген көп. Еще ана жақта талға, ана құстарға істеп қойған. Әбеке, жүр дейді, мына жақта тағы бір қызық нәрсе бар екен. Ай, еркедес. Не бар, Әбеке, бұл жақта? Достар, дауысын естіп жатырсыздар ма? Ана дауыстан адам қорққан ғой, мәссаған. Балалардың бәрі қызық қуып кетті сёқа. Достар, мына қарасаңыздар, шетел ғой мынау, иә, шетел. Мына ағаштың өзінің қандай күшті, иә, мына не ағаш болды екен? Кокостың ағашы емес пе осы? Кокостың ағашы негіз. Біреу бар. Мына жаққа барамыз, ә? Иә, достар, мына жақта біреу бар. Жақта. Иә, мусорды қалтаға саламыз, иә. Достар, біз мына Болмайды. жастар саябағын айналып, айналып мынау қайтадан осы жерге келдік. Мыналар құйрығын бұдырып ашып қалар деген арам оймен келдік, иә. Бәріміз осыны күтіп отырмыз, бір ашқанын көріп кетейік деп. Бізді енді Шымкенттен келді деп. Бір ашып берсе дұрыс болар еді құйрықтарын, иә, қызым? Иә. Мен достар, жақта бір мынандай бар. Нелер? Тиіндер бар, тиін, тиін. Тиынше? Тиіндер бар. Үйді айналдыруға болады. Сосын мына жақта тиын бар, тиын. Қазір сіздерге көрсетейін. Талай бар. Мына жерде біз подаркамыз тағып жатырмыз. Достар, мына жерде кит тарату процесі болып жатыр. Барлығынан ұнамай. Кәмпит 9, фрукты 9, нан 9 деген нәрселер тарату процесс болып жатыр мына жерде. Шашық таратып жатыр барлығына. Ей, сен аяғына байламайсың ғой сен. Сен тұсауын кесіп қойғанбыз ғой біз, Али. Нан 9 тарату процесі болып жатыр. Ана ма?